Дарлық жас ғалымдар республикалық додада жалпы білім беру пәндері бойынша тағы да топ жарды. Бұл сында Қазақстанның түкпір-түкпірінен 500-ден астам оқушы бақсынаған. Айта кету керек, ғылыми додада оқушылар өз жобаларын онлайн форматта қорғады. Арина Краскова нөмірі 17-ші мектептің 11-ші сынып оқушысы. Республикалық жарыста қоршаған ортаны қорғау бағыты бойынша 2-ші жүлделі орынды қоржынға салды. Ол ұйымдастырушылар назарына жапырақтарды тиімді пайдалану жобасын ұсынған. Бұл өз кезегінде қурап түскен жапырақтарды кәдеге жаратуға негізделген. Осылайша қаланың экологиясын жақсартуға болады дейді жас ғалым. Арина өзінің жетекшісімен бірге 3 бағыт бойынша зерттеу жүргізіпті. Бұл эко-полено өндірісі. Ол көмірмен отында алмастыралады. Осылайша біз пайдалы қазбаларды үнемдейміз. Екіншісі жапырақтардан топыраққа отырғызуға болатын көшеттерге арналған шынаяқтар жасау. Осылайша біз өнделген жапырақтарды топыраққа қайтарамыз. Үшінші бағыт эрозияға ұшыраған топырақтарды қалпына келтіру үшін жапырақтардың оралуы. Все делали в школьных условиях, то есть листву мы сначала... Барлығы мектеп жағдайында жасалды. Жапырақтар алдымен кәдімгі ас үй блендермен ұнтақталған. Біз балауызда қолдандық, оны суда ертіп алдық. Мұның бәрі араластырылды. Шприцке құйылды. Пішінді беру үшін. Олар сондай крахмалды қай жерде жақсы және жақсы экополена болатынын көру үшін жасады. Делали также с крахмалом, чтобы посмотреть, где будет качественнее, где будет лучше экополена. Физика бағыты бойынша республикалық конкурсқа 40-тан астам жоба ұсынылған. Бұл тізімде Кенжегөл орта мектебінің 10-шы сынып оқушысы Мәжиде Алпамыста бар. Ол соленоидты қозғалыш құрастырыпты. Бұл жұмысқа бір жыл уақытын жұмсаған. Осы соленоидты двигатель моделін біз бір жыл бойы жасадық. Бірінші теорияны зерттеп, сосын практикалық жағын зерттеп, 3D моделін жасап, моделін құрдық. Осы соленоидты қозғалқышты біз болашақта автомобильдердің ручкаларында қолдана аламыз. Сосын есіктерде қолданамыз. Бұл қарапайым электромагнит, қарапайым механизмдерді істей алады. Мысалы, желдеткішті қозғалысқа келтіреді. Менің ойымша, осындай қарапайым бастамадан үлкен жобаларға жол ашылады. Мәжида жобасын қорғаған кезде Гумилев университеті тарапынан көп мақтау болды. Жиын соңында менің оқушымды аталмыш университетке оқуға түсуге шақырды. Мәжиде ғылыммен нақты 8-ші сыныптан бастап айналысады. Бүгінгі күнге дейін жеткен жетістіктері де аз емес. Алдағы уақытта 10-ші сынып оқушысы жобасын халықаралық деңгейде қорғайтын болады. Қазіргі таңда құрылғысын жетілдіру жұмыстарымен айналысып жатыр. Зұлқарна Ермұратұлы, Вероника Вишневская, Дәулет Қошқарбаев, Ертіс ақпарат.